Сәлем, құрметті достар, біздің көрермендер. Сіздермен бірге Динара Нұрбабаева және де жастар бағдарламасының кезекті шығарылымы. Ал біз бастаймыз. Сәлем. Есімің кім? Ақерке. Сәлем. Бізді көптен күткен, не болмаса кездейсоқ көріп қалған көрермендеріміз. Сіздермен мен Қазбек Досбек. Біз бастаймыз. Сәлем. Есімің кім? Әсем, жасың қаншада? 11-де. Көңіл күй қалай? Керемет. Есімің кім? Нариман, жасың нешеде? Нариман? 8-де. Есімің кім? Менің есімім Адина, жасың қаншада? 8-де. Есімің кім? Алуа, жасың қаншада? 7-де. Есімің кім? Әлия, жасың қаншада? 7-де. Есімің кім? Сейтхан Нұрислам. Нұрислам, жасың қаншада? 11-де. Атың кім? Бек. Иә? Бек, сенің жасың нешеде? 7 жарында. Оразғали Ерұлан. Сәлем. Саламатсызба. Сенің жасың нешеде? 9-да. Қалаубек Іңкәр. Сәлем. Сәлем. Жағдайың қалай? Жақсы. Көңіл күйің? Жақсы. Жақсы ма бәрі? Иә. Сенің жасың Іңкәр нешеде? 6. 6-да. 7-ге толам. Бірінші сұрақ. Актер деген кім? Актриса деген кім? Ол киноға түсу. Актрисалар. Әнші ол өнер көрсететін, билет беретін. Ол, мысалы, өнер көрсететін адам ол кинода түседі. Актер деген ол телевизор түсіретін. Актер деген актер бәрін түсіреді сол. Түсіреді? Актер өзі түсіре ма? Бәрін? Жоқ, А? оның көмекшілері болады. Көмекшілері болады, иә, актердің? Сонда актер кино түсіре ма? Иә. Сенің ойынша? Мультикте түсіреді. TikTok түсіру. TikTok түсіру, иә? Я YouTube түсіру. YouTube түсіру. Кино түсіру. Кино түсіру. Ол әр киноға түсетін киноларға түсіп танымал болатын адам. Актер дегеніміз берілген бір адамды сомдап беру. Қандай өнерің бар? Енді жаңағы Абайдың Махали Мақатаевтың өлеңі. Бізге сол бір шумағын оқып бере аласың ба? Иә. Ал кет. Махали Мақатаев, отан, мен оның күнін сүйем, түнін сүйем, ағынды өзен асқартау гүлін сүйем, мен оның қасиетті тілін сүйем, мен оның құдіретті үнін сүйем, бар жандығын сүйемін қыбырлаған, бәрі маған отаным деп сыбырлаған, жаным менің кеудемді жарып шықты, бұз сорғай бол оның шырылдаған. Отан бәрінен биік екен, мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Учиться надо весело. В дорогу, девчонки, в дорогу, мальчишки. По лесенкам знания шагайте смелее. Чудесные встречи и добрые книжки ступеньками будут на ней. По лесенкам знаний вы сможете скоро достичь недоступной морской глубины, спуститься по землю, забраться на горы и даже дойти до луны. Крутые ступеньки на лесенке будут, но выберем точно заветный маршрут. Чтобы вас подружить с удивительным чудом, которым знанием зовут. Алладан кейінгі шеберім, жаныке жан жүрегім, жүректе Қозым демедің, сүрінсем тірегім, қалдырмас аязға ызғарда, алып болмасқа тауым. Жаныке қасымда сіз барда, арайлы әр таңым, әр қашанда биік көретін мен басқадан. Менің әкем, ең жақсы адам. Келіп тұрған араңа, Еруландай балада, тағы да бір ұрымызда шапалақ. Шан жылытта еркелетіп маңдайға, той жасайтын бар балағын арнайға. Қызы білдей аптаған, ұл үміттін мақтаған, әкемізге бір қол соқсақ болмай ма? Әсем,
Келесі қоятын сұрағым, кешірім дегеніміз не? Кешірім дегеніміз мысалға біз бірінші одан асып кетіп жаман сөз айтып қалсақ, одан бірінші кешірім сұраймыз. Кешірім деген кешірім сұрау. Кешірімді қалай түсінесің? Простите. Аха. Ол біреу жаман істеп қойса, ол кешіру керек. Кешірші деп айтады. Менің ойымша кешірім деген біреуді ренжітсең, сол кешірім деген сөз. Біреуді ренжітсең? Соны кешірім сұрау деген сондай. Мен кешірсем, мен кешіре берем. Біреу кешіріңіз, мен байқамай қалдым дегендей. Мысалы, біз бір адамды ренжітіп қойсақ, біз одан кешірім сұраймыз. Кешірім деген мен бір адамды ренжітіп қойсам, мен одан кешірім сұраймын. Ал достық дегеніміз не? Достық деген ол бір адам мен екі адамның қатты дос болуы. Мысалға, дос дегеніміз көмек беріп тұрады. Менің ойымша шынайы дос болу. Дос күнде ойнап жүретін сондай. Достық деген Ол? достық. Ол дос болу, досқа қамқор жасаумен ренжіспеу керек. Достық дегеніміз біз мысалы бір адаммен дос болуымыз мүмкін. Достық деген досың адал болу керек. Сенің бір проблема басың келе ма, сол дос қасында болу керек. Достық деген дос болу. Дос болу. Достықтан ажырамау. Бек, достық деген не? Достық. Друзья. Мектептегі құрдастарымен дос болу, сыныптастарымен дос болу. Және дос тауып алсаң, өзің сонымен дос болу. Егер де саған жаңағыдай супер қабілет ұсынса, қайсысын таңдайсың? Бұлтқа ұшуды. Сиқырлы. Сиқырлы? Иә. Достықты. Достықты? Ол супер қабілет па? Қат жүгіруді. Флеш сияқты. Флеш боласың, Иә. Мықты болуды. Ұшатының қайын? Фокс. Сиқыршы болу. Аспанға ұшып кететін. Неге? Өйткені маған аспанға ұшқан қызық болатын еді да. Бірінші маусым қандай күн? Балалардың. Балалар күні? Балалар күнін кім ойлап тапқан? Балалар күні деп. Біреу ойлап тапты ғой енді, кім ойлап тапты деп ойлайсың? Білмеймін. Өйткені балалар жарақаттанып қалуы мүмкін, құлап қалуы мүмкін, басы ауырып қалуы мүмкін. Балалар қуанысын есесін деп. Чтобы защитить детей. Бірінші маусым балалар күні. Бірінші маусым балаларды қорғау күні. Келесі қоятын сұрағым, егер атанаң саған былай жасаса, әсем, кез келген нәрсе айтып, біз орындаймыз деп, айтқаныңды істейміз деп тұрса, ең бірінші не істетіп аласың? Бірінші ақша алып, садаққа салып. Мен сол арманым. Соны істетіп аласың ба? Иә. Өзіме iPhone 11 деп айтатын едім. Көйлек. Мен ең бірісіме Google асырап алатын едім. Ешкен істеп фильм. Арман бар. Қандай? Кино түсіру. Кубик Рубика. Компьютер. Бір қуыршақпен бір шоколад. Қыдыруға, ойыншық әкелуге, өсекті тамағını істеп беруге айтар едім. Сен 30 жасқа келгенде не істейсің? Үйленетін жерім. Мен ба? Қайыр тұрды сияқты ән айтып жүреміз ол. Дәрігер. Қандай дәрігер боласың сен? Ота жасау. Ота жасайсың ба? Қаннан қорықпайсың ба? Қаннан жоқ ота емес. УЗИ. Жұмыс істеймін, жұмысқа керек заттар аламын. Солай істеймін. Паркке барам. Ешкене істемейтін едім. Күйеуге тем. От өшіргіш. Балдарды қыдыртып сөйтем. Балдарды қыдыртып жүресің? Иә? Қандай балдарды? Балам болатын шығар 30-да. Болады шығар, иә, бірақ. Бір кеуітап үйренемін. Тұрмысқа шығасың, иә? Иә. Ал Нариман, егер де сен Шымкент қаласының әкімі болып кетсең? Рахат қонды. Мен
үй жоқтарға үй салып берем. Халықтың бәрін тексеріп, біреу жаман іс жасаса, кешірім сұраса, онда бір жолға жіберемін. Мен балаларға ойыншық алып беретін едім. Үй жоқтарға үй әперіп, үй салғызып береді. Қалаларды жаңартуға, балалар ойын-сауық жерлерін құрастыруға жасайтын едім. А я не хочу изменить. Не хочешь ничего менять? Да. Пусть все остается так. Да. Бәрі қалаға саябақтар орнататын едім. Ойындар, мектеп тұрғызатын едім. Құрметті менің анашым, сіз бізді дүниеге келгеніңізге шын жүректен қатты рахметімді айтамын. Осы дүниеге денімізді сау әкелгеніңізге көп рахмет. Және де менің әкешім, бізді бала қатты жақсы көргеніңізге рахмет. Біз сіздерді қатты жақсы көреміз. Деніңіз сау болсын, ешқашан ауырмай біздің қасымызда жүре беріңіздер. Онда атама аман деймін да. Анашым, әкешім, сіздерге көп рахмет. Мені дүниеге алып келгендеріңізге, мені өсіргендеріңізге көп рахмет. Аман болыңыздар, ауырмаңыздар. Мен атамды, ата-анамды қатты жақсы көремін. Мама, папа, сәлем. Сіздерді жақсы көремін. Папа, мама, сендерді жақсы көрем. Анашым, әкешім, мен сендерді жақсы көрем. Папа и мама, я вас люблю. Спасибо, что вы привезли к этому мир. Сәлем, мама, анашым, әкешім, сіздерді қатты жақсы көрем. Папа, мама, мен сіздерді жақсы көрем. Рахмет сіздерге осы уақытқа шейін мен кем қылмай жеткізгендеріңізге. Ой, молодец, тамаша. Жалпы біздің бағдарлама саған ұнады ма? Иә. Не себеп ұнады? Сұрақтарыңыз ұнады маған. Бірге әзілдескеніміз. Осындай тамаша қызықты ойындар жаңағы сұрақтар ұнады. Тамаша. Олай болса, Нұрислам, сенімен танысқаныма қуаныштымын. Келесі бағдарламада тағы да жүздесеміз деген ойдамыз, иә? Құрметті көрермендер, егер де сізде балаңыз дәл осылай сұхбат берген қаласаңыз, біздің Жұлдыздар Академиясы сіздің балаңыздың жұлдызын бірге жағамыз. Әзірге осы, рахмет, сау болыңыздар.